Қызықтырады екен, әлемде талай қызық бар деген осы шығар құрметті көрермен. Иә, біздің елімізде де дәл осы сазды гитара мен күй орындап әлеуметтік желіде хит болып жүрген азаматтар бар. Қос ішекпен орындалатын күйлерді гитара мен нақышына келтіріп орындау үшін үлкен шеберлік керек. Дәл сондай музыканттардың бірі де бірегейі бүгін бізде қонақта. Ендеше қош келдіңіз құрметті Жақсыбек бауырымыз, ассалаумағалейкум. Толығырақ таныстырып өтейін өзіңізді. Кәсіби музыкант, гитарист Жақсыбек Қалелбек бүгін біздің студиямызда қонақта. Рахмет. Бүгін өзіңізді студиямызда көргенімізге өте қуаныштымыз. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Қалай жеттіңіз? Өте күшті, әрине. Сәлсіл пробка болды, болмаса. Уақытылы үлгеріп келгеніңіз үшін өте қуаныштымыз. Енді жаңаған айтып отырмыз ғой, қазақтың күйлерін гитарамен орындап әлеуметтік желілерде кәдімдей танымал болып қалдыңыз. Осындай күйлерді гитарамен орындау ойы қашан туындады сізде? Бұрыннан бар ма еді бұндай ерекшелігіңіз? Енді біз Жүргенов өнер академиясында оқыдым, осы классикалық гитара мамандығынан бітірдім. Сол кездерде қазақша шығармалар аз едін өзі. Енді шетелдің шығармаларын ойнаймыз көбінде. Бірақ кейін ойға келеді, солай енді классикалық гитара осы бізде кішкене кенжелеп қалған, дамымай қалған өнердің біреуі классикалық гитара. Сондықтан қазақша күйлерді, әндерді сол классикалық шығармаға ыңғайлап шерту ойымызға келген. Мен тағы бір Бауыржан Жылқыбаев достарым бар, бәріміз бірге бітіргенбіз. Сол кездерден бастап қолға ала бастағанбыз, бірақ оны енді бірден солай тартып кету қиын. Нотаға саласыз ба кәдімгі? Иә, нотамен. Ұзақ дайындықты қажет ететін нәрсе классикалық шығарма негізі. Сол ұзақ дайындықты енді біз де Таңшолпанның көрермендері де естіп, көріп, білсек деп отырмыз. Гитарамен бүгін бізге көңіл толқынын тартып бересіз ғой? Иә, иә. Секен Тұрысбеков ағамыздың көңіл толқыны. Керемет.
Секен Тұрысбек ағамыздың көңіл толқыны күйін гитарамен орындап берген Жақсыбек Қалелбек бауырымыз, құрметті көрермен қауым, сұхбатқа берілген уақыт осылай зымырап, өзінің соңына таяп қалған екен. Енді ел жұрт қайтар таңға тілегіңіз болса, Жақсыбек, сонымен қорытындылайық. Жалпы елімізде тыныштық, амандық болсын, жаман індеттер енді келе көрмесін. Еліміз бұрынғыдай осы індеттен толығымен арылып, халқымыз аман болсын, еліміз өркендей берсін деп тілеймін. Көп-көп рахмет, айтқаныңыз келсін.